Әлеуметтік желіде Абай Бегейдің қызы орамалын шешіп, өзінің сұлулығын көрсетті. Содан кейін Айдана Меденова да өзінің орамалын шешіп, сонша сұлулығын қайтадан паш етті. Бірақ бұның барлығы халыққа жақпай жатыр. Шашының образы, орамалды не үшін тақты, не үшін шешті деген секілді. Абай Бегейдің 17-ге толмаған күйеуі шыққан қызы балалы болды. Балалы болғаннан кейін осындай өзінің ерекше образымен тағы да әлеуметтік желіде шыққанын өздеріңіз көріп отырсыздар. Негізі өте жас қыз ғой. Жас қызға орамал тағудың не керегі бар? Ары қарай алып кете алмайтыны белгілі, жұлдыз екені белгілі, әнші екені белгілі. Сіздер қалай ойлайсыздар? Абай Бегейдің қызын жасап жүргені балалық шақпен жасап алған қателіктер деп ойлайсыздар. Ал Айдана Меденова Абай Бегейдің қызынан әлде қайда үлкен. Десе де ел алдында өзін орамалсыз-ақ көрсетіп жүр. Орамалға келу деген ол Алланың алдында таза жүру, Аллаға қызмет ету деген секілді ғой. Барлығымыздың түсінігіміз бойынша. Бірақ қазір орамал кигендер де жасап жүр. Оны сымбаттың. Мама, жеңше, сәлем бердік, қалайсыздар? Не істеп жатырсыңдар? Үйге қашан келесіңдер? Мен сендерді күтіп отырмын ғой. Привет, сенбе қалайсың? Біздер жақсымыз. Мама екеуміз шай ішіп саған пранк жасадық. Қатырдық па? Иә. Бодақандық, алдадық, пранк жасадық, Алматыға барамыз деп. Біз бармайтын болдық. Ренжіме. Бұйырса басқа уақытта барармыз. тез келіңдерші, сендерді күтіп отыр едім ғой. Біздер балапан екеуміз күшті болып Ақтауда шай ішіп отырмыз. Сен де шай ішкің келе ма? Самса жегің келе ма? Тұрман, самса беріп жіберіңіз. Мә самса. Біз Алматыдамыз! Сіздерге де пранк! Біз Алматы